Тәңірі тағала Адам атаға әмір беріп, мен үшін Меккеге барып үй тұрғыз, деді. Ол жерді қайдан табамын, деді Адам. Мына құстың соңынан еріп отыр, ол саған жол көрсетеді, деп көк қарғаны жіберді. Көк қарға ұшып отырып Адам атаны Мекке жеріне алып келді. Осы сапарда Адам ата Хауанамен қайта табысты. Екеуі шаттанып, Мұхаммед пайғамбарға хисапсыз салауат айтты. Көк қарға Адамға жол көрсеткені үшін кейінгі ұрпағына оны өлтірмеңдер деп өсиет қалдырды. Адам ата Меккеге барып Алланың үйін тұрғызды. Одан соң Хауананы ертіп Үндістан жеріне келді. Үндістан ежелден тіршілікке жайлы мекен еді. Тәңірісі екеуіне риза болып, көктен 7 саулық, 1 қошқар түсірді. Адам ата қой бағып, мал басын көбейтті. Қой сол кезден бастап берекелі жануарға айналыпты. Хауана жүнін үйіріп, киімін тікті. Бір күні Хауана 1 ұл, 1 қыз босанды. Ол кезде Адам ата аңшылықта жүрген еді. Алла Адам атаға аян беріп, ұлыңа менің 1 есімімді қосып, азан шақырып ат қой деді. Адам ата қуанышты хабарды естіп, үйіне жеткенше Ібліс оның алдын орап кетті. Ібліс періште кейпінде Хауанаға келіп, ұлыңа Хабыл Хасир деп ат қой деді. Хасир Іблістің 1 есімі еді. Хауана байқамай баласына сол есімді қойды. Адам ата бұл жайтты естіген соң 1 сұмдықтың боларын сезіп, қатты алаңдады. Хауана 2-ші рет құрсақ көтеріп, дүниеге 8 бала алып келді. Адам ата ұлына Әбіл Мұғис, қызына Ләбуда деген есім берді. Балалары балиғат жасқа келгенде Қабылдың сыңары Ақлиманы Әбілге, ал Ләбуданы Қабылға тастырды. Ақлима Ләбудаға қарағанда сұлу еді. Қабыл Ақлимаға үйленгісі келді. Бірде Адам ата қажылыққа кеткенде Қабыл інісіне: әкеміз дұрыс айттырмады, бізді Құдай айттырсын. Кел екеуміз Аллаға құрбандық шалайық. Құрбандықтың қайсын қабыл болса, сол Ақлимаға үйленеді деді. Қабыл егін егіп, Әбіл қой бағатын. Қабыл жарамсыз нашарлау 1 десте бидайын әкеліп тастың үстіне қойды. Әбіл отарындағы ең семіз қойын Құдай жолына арнады. Бір кезде найзағай ойнап семіз қойға жай түсті. Ал бидай отқа өртенбеді. Ол кезде Құдай құрбанды Қабыл алғанын от арқылы білдіретін. Сонда Ібліс Қабылдың жанына келіп: «Ей Қабыл, сен арақ ішпейсің, пұтқа табынбайсың, Құдайға құлшылық етесің, бірақ Алла құрбандығыңды бәрібір қабыл алмады. Өйтіп әуре болғанша арақ ішіп, құлшылыққа кеткен уақытты қызыққа арна», деп азғырды. Қабылға Іблістің ақылы нанымды көрінді. Ол күйіктен арақ ішті. Қатты мас болған кезде іштарлығы шыдатпай, ақыры інісін таспен ұрып өлтірді. Әбілдің қаны жерге сіңбей ұйып қалды. Содан бастап адам қаны жерге сіңбей қатып қалатын болыпты. Бұған дейін жер бетінде кісі өлімі болмаған еді. Қабыл інісінің өлі денесін қапқа салып, апталап арқалап жүрді. Жансыз дене борсып, иістене бастады. Не істерін білмей абыржып жүргенде 2 қарға бір-бірімен шоқысып, біреуін өлтіріп қойды. Тірі қалғаны аяғымен жер қазып, өлгенін көмді. Қабыл да інісін осылай топыраққа жерледі. Содан бастап адамды жерге көму парыз болды. Әкесінің қаһарынан қорыққан Қабыл сыңары Ақлиманы алды да қашып кетті. Адам ата не болғанын білген соң, жалғыз бауырын өлтірген қара ниет, қанішер, ұрпағың алдыңа келтірсін, деп Қабылды қарғапты. Осы күнге дейін кісінің қанын төгіп адамды өлтіретін қанішер Қабылдың ұрпағы деседі. Қияметте күллі адам ұрпағы топырақтан қайта тірілгенде адам қанын мойнына жүктеген қылмыскерлер Қабылдың сабында тұрады екен. Қалай ойлайсыз? Ғылым дамыған ғасырда миф пен аңыздың керегі бар ма? Мысалы, модерн адам дәлелі болмаса аңызды қабылдай алмайды. Оның жасырын мәніне үңілгісі келмейді. Әбден нақты айғақтарға үйреніп алған адам миы аңыздың хикметіне бойлатпай етектен тартып тұрады.
Себебі 21 ғасырдың рационалды ғылымы салмақты жүрекке емес, миға түсіріп беретті. Адам миы бір қалыпқа жаттығып алған соң автономды режимге өтіп кетті. Адам болмысын ұсақ түйекке араластырмай шешімді өзі қабылдай береді. Мұны ғылымда экстраполяция деп атайды. Мұның мысалы ақылды үймен салыстыруға болады. Яғни тұрмыстағы тірлікті автомат өзі атқара береді. Бірақ сол автоматтың бәрін алгоритммен жоспарлап жұмысқа жеккен адамның өзі. Сол сияқты ми да осындай авторежимге түсіп қалады. Аңызды оқығанда мынаның дерегі жоқ, дерегі жоқтың керегі жоқ деп өтіп кетеді. Бірақ дерек көбейген сайын адамның өзі шатаса бастайды. Бұл дүниеде ең қымбат нәрсе оның өмірі еді. Өмірін сақтау үшін барлық қиындыққа төтеп береді. Осынша ауыр сынақтың тезінен өткенде аяулы өмірінің мәні бостыққа тіреледі. Себебі өмірдің құпиясын нақты дерек күшімен аша алмайсың. Өмірдің мәні өліммен айқындалады, ал өлімге қатысты тұшымды жауап аңыз формасында ғана өмір сүреді. Поляк ғалымы Бранислав Малиновский бүйдейді. Аңыз әр халықта бар. Ең қарабайыр формада ауыздан ауызға тарап келеді. Бірақ бұл жай ғана аңыз емес. Әліге дейін бізбен бірге жағаласа өмір сүріп, әлем мен адамзаттың тағдырына әсер етіп тұр. Христиандар үшін Інжілдегі әлемнің жаралуы, алғашқы күнә, Ғайсаның айшыққа асылуы сияқты хиссалар қандай маңызды болса, әр ұлт үшін де өз аңызы сондай деңгейде өзекті. Ырым-тыйым, наным-сенім, дәстүр ретінде жабайы жұрттың күнделікті тіршілігімен біте қайнасып жасасып келеді. Олар үшін мәні бар нағыз тарих, аңыз. Қазіргі объективті тарих ұдайы қайталанып тұратын. Сол аңыздағы оқиғалардың тізбегі. Алысқа бармай-ақ өткен өміріңізді ой елегінен өткізіңіз. Зер салып қарасаңыз, бастан кешкен оқиғалар мәні жағынан Құран хиссаларындағы оқиғалармен ұқсас. Бағың жанып, атың озғанда өзі парасатты санаған кісілердің өзінен өзі тарылып, ібліс сияқты күншілдік дертіне ұрынғанын қанша рет бастан кештіңіз. Құмарын тежей алмай, сұлу әйелдің кесірінен достығы бұзылған қанша танысыңыз бар. Дүниеге бой алдырған ағайынды адамдардың бірін-бірі сотқа сүйреп, бітіспес дұшпанға айналғанын көріп те жүрсіз ғой. Осы көрген түйген ғибратыңыз аңыз тіліне ауысқанда жалпы адамзаттың түсінікті тіліне ауысады.